Сәлеметсіздер ме балалар? Бүгін математикадан 20 нұсқаның 3 бөлімін бастайық. Бұл бізде 27 есептен басталады. Вот бүйтеді, егер x0, y0 мына теңдеулер жүйесінің шешімі болатын болса, онда төмендегі жауаптардың ішінен бөліндісінің мәні кіші сандарды көрсетіңіз дейді. Бөліндісінің мәні кіші сандарды көрсетіңіз деген сұрақ бар. Бөліндісінің мәні деген. То есть екеуін бөлеміз, x пен y-ті бір-біріне бөлеміз. Ең алдымен анадан x, y тауып алайық. Ол үшін қайтеміз. Теңдеуді давайте қайтадан жазайық. Давайте былай істеймін. Бірінші теңдеуді 3 пен көбейтейін. Бірінші теңдеудің екі жағын бірде 3 пен көбейтсем, 3x азайтылған 3y тең 7, былай қарай, минус 7, минус 21 болады. Минус 21 болады. Мына жағында 2x азайтылған 3y, мына жағында минус 16 болады. Так, не істейміз? Бірінші теңдеуден екінші теңдеуді азайтайық. Сонда x қалады. Мына жерінде тең, мына жерінде минус 5 деген сан шығады. x минус 5 болады. Енді y-ті тапсақ, y тең x қосылған 7 болады ғой, бірінші теңдеуден. X қосылған 7, x-ің минус 5-ке тең, y-ің 7-ге тең, ол сонда 2 болады деңіз. Y 2-ке тең болады. Енді мұна жауаптарын байқаймыз болды. Жауаптарын байқасақ, олардың барлығы бірден үлкен сандар. Значит, үлкенін кішісіне бөлеміз. То есть x-ті y-ке бөлеміз. x-ті x0-ді немесе y0-ға бөлсек, x-іміз минус 5, осыны бөлеміз 2-ке. Тең болады минус 2,5 деген сан шығады. Енді осы жауаптардың ішіне бөліндісінің мәні кіші сандарды көрсетіңіз дейді. Бөліндісінің мәнінен, бөліндісінің мәні мынау ғой, міне, бөліндісінің мәні мынау, міне. Осыдан кіші сандарды көрсету керек. Минус 2,5-тен кіші сандар қандай? 4 болады, 4 болады. Минус 2,5-тен кіші сан, одан кейін минус 3 деген сан болады, Вот, видимо, осы екі жауап болатыңыз, Екеуде жаңаға бөліндісінен кіші болатыңыз. Так, келесі есеп. Дейді, бір кісі 4 дәптерге 300 теңге төледі. Тағы осындай 10 дәптер үшін қанша теңге төлеу керек екенін және бір дәптердің құны қанша екенін табыңыз дейді. Ең алдымен бір дәптердің құны табайық, 4 дәптерге 300 теңге. Значит, 4 дәптерге 300 теңге десе, бір дәптердің құны 300 бөлесің нешеге? 4-ке бөлеміз. 300-ді 4-ке бөлсек, неше шығады? 75 шығады, Сонда бір дәптердің құны 75 теңге болады деңіз. Енді осындай 10 дәптер десе, енді қайтеміз. 75-ті 10-мен көбейтеміз ғой. 75-ті 10-мен көбейтсең 750. 10 дәптерге 750 теңге төлейді деңіз. Ол сонда А, Б деген екі жауап болады екен, 28. Так, 29-ді көрейік.
Үшбұрыштың екі бұрышы 30 және 45 градус. Осы 30 градусқа қарсы жатқан қабырғасының ұзындығы 10 см болса, төмендегі жауаптардың ішінен 45 градусқа қарсы жатқан қабырғасының ұзындығына тең болатындарын табыңыз дейді. Тең болатындарын табыңыз. Бұл синустар теоремасы ғой. Синустар теоремасы дегенде қалай еді бұл? Мысалы, мынандай үшбұрыш берілсе, мысалы, бұның бір қабырғасы А болса, оған қарсы жатқан бұрыш альфа болса, мысалы, бір қабырғасы Б болса, оған қарсы жатқан бұрыш бета болса, мысалы, бір қабырғасы С болса, оған қарсы жатқан бұрыш гамма десек, былай қарай. Синустар теоремасы дегеніміз былай оңай. Қабырғаның соған қарсы жатқан бұрыштың синусына қатынастары тұрақты болады. Бұның синус бетаға қатынасы, С-ның синус гаммаға қатынасы тұрақты сан болады. Ол сырттай сызылған шеңбердің радиусын екі еселегенге тең болады деген осындай бар. Бұл синустар теоремасы деп айтады. Балалар. Сонда бізде бүйтеді міне. 30 градусқа қарсы жатқан қабырғаның ұзындығы 10 дейді. 10. 30 градус, синус 30 градус. Енді синус жаңағы 45 градусқа қарсы жатқан қабырғаны. То есть синус 45. Есептейміз осыны. X-ті тапсаң, X тең 10 көбейтілген синус 45 бөлесің синус 30-ға, да? 30-ға. Сонда 10 болады. Синус 45 дегеніміз түбірасында 2 бөлінген 2 болады. Синус 30 градус деген 2-ден 1 болады. 1, 2 үстіне шығады. Сонда бұл жерде жауабы 10 түбірасында 2 деген бір жауап шығады. 10 түбірасында 2. Ол аш, да? Басқа қандай жауап болады? Деген жауап келеді дейді. Мынаны бүйтіп жазуға болады. 10-ның квадратысына шыққанда 100, түбірасында 200 деп жазуға болады. Түбірасында 200-ді былай жазуға болады. 4, түбірасында 4 көбейтілген 50 деп жазуға болады. Сонда 4-тен 2 деген түбір шығады, түбірасында 50 болады. 2 түбірасында 50. То есть ол болады бір жауап. Енді бір жауабы А болады екен. Вот көрейік жаңағы. Ол түбірасында 200 дегенді қалай жазуға болады? Түбірасында 200-ді бүйтіп жазуға болады. 25 көбейтілген 8 деп жазуға болады. 25-тен 5 деген түбір шығады, түбірасында 8 қалады. 5 түбірасында 8. А деген жауап болады. Вот осындай 3 жауап болады. Бұл 29. Келесі 30-шы есеп. Төмендегі сандардың ішінен жорамал бөлшектері өзара тең болатын сандар дейді. Вот қандай да бір жаңағы комплекс сандар ғой, мынадар мысалы А қосылған Б, И деген. Бұлай қарай берсе, оның жорамал бөлігі, нақты бөлігі деген мынау А, нақты бөлігі. А дегеніміз бұл нақты бөлігі. Нақты бөлігі. Ал Б, И деген ол жорамал бөлігі. Жорамал бөлігі. Бізде сонда жорамал бөлігі қайсысы міне? Бізде төмендегі сандардың ішінен жорамал бөліктері өзара тең. Жорамал бөліктері мысалы И болуға болады. Жорамал бөліктері тең. Мынау бар мысалы I минус I
Мынау бар минус и мынау бар минус и. То есть Е, F, H болады. Е, F және H болады. Е, F, H болады. Теперь 31-ші есеп, да? Ne? 31 meclisten бастадық. Так, төмендегі жауаптардың ішінен берілген графикке сәйкес келетін дұрыс тұжырымдарды көрсетіңіз дейді. Вот мынандай бір график берілген. Я дұрыс тұжырымдар қайсысы болады? Так, ең бірінші өзінің анықталу облысында кеммел дейді. Вот как раз сол келеді, я. Анықталу облысы дегеніміз мына жерде минус 3-тен плюс 2-ге дейін, я. Пункция қайтып отырған, төмен қарай Y азайып отырған кеммел болады. То есть А жүреді бұл жерде, я. А деген жауап сәйкес келеді. Екіншісі, вот X-тің мәндері қандай? Вот көрініп тұр, X минус 3-ке тең болуға болады, и плюс 2-ке дейін тең болуға болады. Минус 3-тен плюс 2-ке дейінгі бүткіл сандар, то есть ол С болады бұл жауап, е? Енді бұл жауап тақ пункция дегенге келмейді, өзінің анықталу облысында өспелі келмейді. Сосын кейін міне біреу 3 дәрежелі түбір астында дегенге келмейді, вот міне біреу келеді міне. G деген Y тең минус түбір астында X қосылған 3. Не? Вот X-ке мисал минус 3-ті берсең 0 шығады, как раз мына біреу маған келіп тұр, е? Ал X-ке 2-ні берсең 5, 5-тен какой-то 2,1 бірдеме шығады, минустан бала. Ал минус қой, сонда G жауабы келеді бұл жерде, е? Вот осында 3 жауап болады екен. Бұл бізде 31, да? Теперь 32-ші есеп. Так, жазып жатыр ма? Жазып жатыр, е, битет. Так, мынандай С1 3-ке, С2 8-ге, Сn қосылған 2, Сn қосылған 1 минус 2 Сn рекурренттік тәсілмен берілген сандар тізбегінің 6-шы мүшесі төменде берілген теңдеулердің қайсының түбірі болатынын анықтаңыз дейді. Но 6-шы мүшені тау керек, е? Вот міне жердегі міне бір формулаға назар аударайық, е? Рекурренттік деген сөз, вот кез келген мүшесі осы формуламен анықталады деген сөз, е? Осы формуламен анықталады деген сөз. Біз бірінші, так, 2, С2 деген мүшесін анықтап көрейік, е? С2 деген мүшесін анықтап көрейік біз. Так, берілгеннен әлмен жазып алайық, бұлай қарайым. Міне, е? Бізде С1 берілген, ол 3-ке тең, С2 8-ге тең. Мүшелерін анықтайтын формула мынандай. Сn плюс 2 деген Сn плюс 1 минус 2 Сn. Бұл не деген сөз деген? Мысалы, мынау 3-ші мүшесі болса, мынау 2-ші мүшесі, мынау 1-ші мүшесі деген сөз ғой. Сонда біз давайте былай істейік. С6-ны жазайық. С6 дегеніміз немелі болады? С6 деген мүше осы формула бойынша ол С5-ке
азайтасың 2 с 4-ті азайтасың. Солай емес пе? С 4-ті азайтасың. Осылай қойып қояйық бұны, иә? Енді с 5-ті жазайық. С 5 дегеніміз ол с 4-тен азайтасың 2 еселенген с 3-ті азайтасың. Одан кейін с 4-ті жазайық. С 4 дегенің с 3 азайтылған 2 с 2 да. Енді с 3-ті табайық. С 3 ол тең болады с 2 азайтылған 2 с 1. От как раз осы жерден с 3-ті табуға болады. Өйткені с 2 мен с 1 бізде бар ғой. С 2 8-ге тең, ал с 1-ің 3-ге тең, сонда 2 көбейтілген 3 ол 6 болады, 2-ге тең болады. Сонда с 3 2-ге тең болды, иә? Енді міне жерге қояйық. С 4 табу үшін с 3-тің орнына 2-ні қоямыз, азайтылған 2 с 2-нің орнына қоямыз 8-ді. Минус 16, минус 14 деген сан шығады. Сонда бұл с 4 минус 14 деген сан шықты, иә? Так, теперь с 5-ті тауып көрейік. С 5-ті тапсақ, с 4-тің орнына минус 14-ті қоямыз. Азайтылған 2 с 3-тің орнына қоямыз минус с 4-іміз неше? 14 шыққан. С 3-тің орнына қоямыз 2. Просто 2, да? Ол 4 болады, минус 4, мұна минус 18 болады. Сонда с 5 ол минус 18 деген сан шығады екен. Теперь с 6-ны тапсақ, с 5 минус 18 азайтылған 2 көбейтілген с 4-ің минус 14-ке көбейтеміз. Минус 14-ке көбейтсек, ол плюс 28, одан 18 алсақ, плюс 10 деген сан шығады. Сонда біз с 6 дегеніміз ол 10 деген сан екен, иә? Осы рекурренттік, мына рекурренттік тәсілмен берілген сандар тізбегінің 6-шы мүшесі 10 деген санға. Енді осы теңдеулердің ішінен 10-ға тең болатынын байқайық. X-тің орнына қайсыны береміз? Е деген жатады, иә? Е жатады. X-тің орнына 10-ды берсең, ол 20. 20-дан 5-ті алсаң 15 болады. Енді біреу қайсы? X-тің орнына нені береміз? А жатады ғой деймін. X-тің орнына 10-ды берсең 25, 25-тен 25-ті азайтсаң 0 қалады. Е болады. Осы Е екеуі ғана ғой деймін. Иә, дұрыс, осы екеуі екен, иә? Так, келесі есеп. Так. Cevapları var olmuş. Так, bitеді. Төменде берілген көп мүшені симметриялы көп мүше түрінде келтіріңіз. Және егер x қосылған y сигма 1-ге, x көбейтілген y сигма 2-ге тең болса, берілген көп мүшені сигма 1 мен сигма 2-ге тәуелді көп мүше түрінде көрсетіңіз дейді. Бұл берілген тізбек сандар көп мүше деп отырған мынау. Енді осы мына заңдылықты пайдаланып, мына ұқсағандардың біреуіне келтіреміз. Енді біз симметриялы көп мүше дегенді айтайық. Симметриялы көп мүше дегеніміз демедік. Бірінші, мисал, x қосылған y-тің симметриялы көп мүше деген ол, мисал, y қосылған x болады деңіз.
симметриялы, иә, бүйтіп орнына ауысты. Немесе x көбейтілген y десе, бұның симметриялысы y көбейтілген x болады. Одан кейін қандай болуға болады? Одан кейін мисал бұлай болуға болады. x y жақшаның ішінде x қосылған y десе, бұның симметриясын бұлай қарай жазуға болады. Бүйтіп міне. Y қосылған x сосын y көбейтілген x деп бүйтіп. Симметрия деген ол тең болады. Ол орындарын ауыстырудан өзгермейді ғой бұлар. Мысалы, қосындының орнын ауыстырудан, қосылғыштардың орнын ауыстырудан қосынды өзгермейді, көбейткіштердің орнын ауыстырудан көбейтінді өзгермейді. Бұл сол заңдылықпен жазылған нәрсе отырған симметриялы деп. Так, енді не істейміз? Енді бұлай істейміз. Жаңаға берілген өрнекті сәл түрлендірейік. X куб қосылған y куб қосылған 4x квадрат y қосылған 4x y квадрат. Енді мұнаны бұлай қарай жазайық. От x куб қосылған 4 емес 3x квадрат y қосылған 4 емес 3x y квадрат қосылған тепер y куб деп бүйтіп жазсақ, бұл уже бір формула бар, да? Енді немен артық болып қалды? Мына жақта қосылған x квадрат y қосылған x y квадрат деген. Бұл екеуін бір бөлек алайық. Так, біріншісін немене? Біріншісі екі санның қосындысының кубы ғой. То есть бұл x қосылған y-тің кубы болады. Біріншісі. Екіншісінде не істеуге болады? Қосылған x y-ті жақшаның сыртына шығарып жіберсек, ішінде не қалады? X қосылған y қалады. Вот, x қосылған y қалады. Енді қараймыз не жерде, да? X қосылған y қалады. Бірінші x қосылған y дегеніміз бізде сигма 1-ге тең. Сонда сигма 1-дің кубы қосылған x y дегеніміз сигма 2, x қосылған y дегеніміз сигма 1. Сигма 1. Бұндай бар ма бізде? Бар ғой. Егер сигма 1-дің жақшаның сыртына шығарып жіберсек, или просто біріншісінде b деген жауапқа сәйкес келіп тұр, я балдар. B деген жауапқа сәйкес келіп тұр ғой дейін біріншісі, я? B деген жауапқа сәйкес келіп тұр біріншісі. Екіншісінен енді бұлай істесек, мисал, мынадан сигма 1-ді жақшаның сыртына шығарып жіберсең, сигма 1-ді жақшаның сыртына шығарсаң, ішінде сигма 1-дің квадраты қосылған сигма 2 болады ғой. Бұндай жауап бар ма? Бар. Бұл G болады, иә? Сонда B және G деген жауап болады. Иә? Так. Келесі 34-ші сеп, да? Ауданы 16 турасында 3-ке тең дұрыс 3 бұрышқа іште және сырттастырылған шеңберлер радиустарының көбейтіндісінің мәндерін көрсетіңіз дейді. От бұлай қарай 3 бұрыш сызайық бүйтіп, иә? Дұрыс 3 бұрыш деген оның барлық бұрыштары немесе барлық қабырғалары өзара тең деген сөз. Бұл біткен міне. Бұл мисал мына қабырғасы да, мынау да А, мынау да А. Ондай болатын болса, ішкі бұрыштар мынау 60 болады. Мынау 60 болады, мына бұрышы тоже 60 болады.
Енді ауданын табу үшін бір қабырғасын биіктігіне көбейтеміз, иә? Мынау 90 градус. H-қа көбейтеміз. Сонда S үшбұрыштың ауданы бізде немене болады? S үшбұрыштың ауданы бізде ол 2-ден 1 үстінде A көбейтілген H болады. Ол осылай қарай болады, иә? Бірінші жағынан. Енді H-ты через A арқылы өрнектейік. Вот міне бір үшбұрышты алып қарасақ, H-тың, мысалы мына үшбұрышты алып қараймыз. Мына тең қабырғалы үшбұрыштың жартысындағы үшбұрышты алсақ, H-тың A-ға қатынасы синус 60 градус болады, иә? H-тың A-ға қатынасы, қарсы жатқан катеттің гипотенуза қатынасы синус 60 градус болады. Немесе бұдан H тапсаң, ол A көбейтілген синус 60 градусын ол түбірасында 3 бөлінген 2-ге тең болады, иә? Вот осылай қарай. Енді S үшбұрыштың ауданын тапсаң, ол A көбейтілген H дегенде ол тоже A көбейтілген түбірасында 3 бөлінген 2 болады, иә? Немесе бұл сонда A квадрат түбірасында 3 бөлінген 2 болады. Бұл формула бойынша тапқанымыз. Енді есептің берілу бойынша бұл аудан бізде 16 түбірасында 3-ке тең деп тұр ғой. Енді осы екеуін теңестіреміз, сонда A квадрат түбірасында 3 бөлеміз 2-ге. Түбірасында 3-тер кетеді. Сонда мынау A квадрат тең 32 болады, иә? A квадрат тең 32 болады. Бұдан A-ны тапсаң, түбірасында 32. Қайда 32? Не айтып кеттік балалар? Бірдеме болмай қалды. Тұратыр. Мен жерде 3-ше 1-2 бар ғой. Өйткені A көбейтілген H бөлінген 2 ғой. 3-ше 2 бар. Значит, мұнан 3-ше 2-ге көбейту керек. Сонда 64 болады. Олай болатын болса, A тең 8-ге тең болады, иә? A тең 8-ге тең. Сонда тең қабырғалы үшбұрыштың қабырғалары A-ға тең 8-ге тең екен, иә? Так, енді үшбұрыштың ішкі бұрышының іште ысылған шеңбердің радиусы деген ол былай болатын mesela. S үшбұрыштың ауданы ол жаңағы 2-ден 1 ішінде жаңағы A көбейтілген іште сызылған шеңбердің радиусы осындайдан 3 бар ғой, 3-ке көбейтесің. Сонда бұл жерден енді біз нені табамыз? R-ді табатын болсаң, ол 2S үшбұрыш бөлесің A 3A-ға бөлесің. Сонда 2, 16 түбірасында 3 бөлесің 3 көбейтілген 8. Так, не болады мынау сонда? 4 түбірасында 3 бөлінген 3, да? Не болып қалды? Бірден болып қалды. 16 түбірасында 3 шығу керек қой. 4 түбірі, так. Көбейтіндісін табу керек қой бізге, бәлелер раны үшін, да? Так, сыртта. Бұл қайдан шығып дегенде, мұнадан шығып тұр балалар естеріңде болсын. Мисал, биткен үшбұрыш болса, оған іштей шеңбері сызылса битіп, да? Сосын кейін мынау олардың іште сызылған шеңбердің радиустері ғой мынадар. Ал мынау жаңа оның қабырғалары, мысалы мынау А, мынау Б, мынау С болса, сонда былай қарай міне. Мынаны егер битіп қосатын болсаң, былай қарай битіп. Сонда үшбұрыштың ауданы биіктігі R болатын, табаны А, екіншісі биіктігі R болатын, табаны С,
Үшіншісі биіктігі r болатын табаны b. Үш бұрыштың қосындысынан тұрады. То есть осыдан шығып отыр мынау. Ал енді жаңағы нені? Сырттай сызылған шеңбердің радиусын оны біз оп-оңай табамыз. А деген қабырғасын синус 60-қа бөлсең, синустар теоремасы ол тұрақты сан, ол 2r-ге тең болады. Сырттай сызылған шеңбердің радиусына. Осыдан r табатын болсаң, ол а бөлінген түбір астында, не түбір астында? 2 синус 60 дегеніміз түбір астында 3 бөлінген 2. Сонда мынау бұл а бөлінген түбір астында 3 болады. Немесе бұл а дегеніміз 8 бөлінген түбір астында 3. Енді екеуінің көбейтіндісін табамыз. r көбейтілген үлкен r. Мынауымыз сонда 8 түбір астында 3 көбейтеміз. Кішкентай r-іміз неше еді? Ол 3 4 түбір астында 3. Түбір астында 3-тер кетеді. Сонда 4 8-ің 32 бөлінген 3. 32 бөлінген 3 деген бір жауап бар бізде, ол G. Немесе бұл бізде болады D болады екен. 10,3-тен 2 де болады. 10,3-тен 2 болады. 10,3-тен 2 де болады. Сонда D, G деген жауап болады екен. Так, келесі 35-ші есеп. Так, бүйтеді. Y тең x квадрат және y тең x квадрат қосылған 3x азайтылған 9 функцияларының қиылысу нүктесі арқылы өтетіндей берілген функциялардың әрқайсының графиктеріне жүргізілген жанама теңдеулері қайсысы болады осының астындағы дейді. Бірінші жанама теңдеу деген жазып алайық. Жанама теңдеу дегеніміз мынаған тең болады. Берілген графиктің берілген нүктесіндегі деген. Берілген нүктесіндегі. Ол берілген нүкте дегеніміз, мисал бізде x0 деген. Сонда екеуіне функцияның қиылысу нүктесі арқылы өтетін дегенде, қиылысу нүктесі бізде как раз осы x0 болады. Екеу қиылысады, когда олардың y-тері тең болған. Немесе бір сөзбен айтқанда екеуін теңестіреміз. X квадрат тең x квадрат қосылған 3x азайтылған 9. Мұнадан сонда 3x азайтылған 9 нөлге тең. Немесе бұл жерден x0 бізде 3 деген санға тең. Сонда осы екеуіне ортақ нүкте. Функцияның қиылысу нүктесі. Бот қиылысу нүктесін таптық біз. Енді осы нүкте арқылы өтетін жанаманың теңдеуін жазу керек. Жанаманың теңдеу деген бұлай болады. Y тең бірінші не істеуші еді? Функциядан осы нүкте арқылы функцияның графиктің бойынан осы нүктенің мәнін табамыз. Одан кейін туындысы, осы функцияның туындысы x0-ді қойғандағы сосын жақшаның ішінде x минус x0 деген болады. Жанаманың теңдеу дегеніміз мынау міне. Бұл бар өзі, жанаманың теңдеу деген. Давайте біріншісінің теңдеуін жазып көрейік. Біріншісі бізде y тең x квадрат. Егер x-тің орнына x0-ді берсек, немесе 3-ді берсек, онда ол жаңағы y тең неше болады? 3-тің квадраты ол 9 болады. Бір сөзбен айтқанда бізде f x0-дан ол f бізде 3-те, ол просто 9 деген сан шығады. Екінші туындысын табайық енді. f от штрих x0 деген. X квадраттан туынды тапсаң 2x болады. Енді осыған жаңағы 3-ті берсек 2 көбейтілген 3 тең 6 болады. Енді теңдеуін жазатын болсақ, сонда бізде y тең біріншісі 9
одан қайтеміз, оған қосасың жаңағы туындың 6, сосын кейін x азайтылған 3 болады. Бұдан сонда 9 қосылған 6x азайтылған 18, немесе бұл 6x азайтылған 9, 6x азайтылған 9, немесе бұны қайсы болады? 6x азайтылған 9 д болады, мынау. 6x азайтылған 9 деген 3-ті жақшаны сыртына шығарсаң 2x азайтылған 3 болады ғой. 2x азайтылған 3 деген бар ма? Бар, ол бізде д болады. Так, енді келесінікін байқайық. Y немесе f at x деп қояқшы, y. Ол y f at x-ке тең. Ол бізде x квадрат қосылған 3x азайтылған 9. Енді остан f at x-тің орнына 3-ті берейік. 3-тің квадрат 9, қайтадан 9, 3-пен көбейтсең 9, азайтылған 9 тең 9 шығады. Енді туындысын байқайық. Туындысы бізде 2x қосылған 3 қой. Енді осыған нені берсек, 6 қосылған 3, ол да 9 болады. Сонда біздің жаңағы теңдеуіміз былай болады. Бірінші, x нөлдегісі 9 болады. Қосылған, мынау да 9 болады. Жақшаның ішінде x минус x 0 десе, ол x минус 3 болады. Сонда 9 қосылған 9x азайтылған 27. Немесе мынауымыз бізде болады. 9x азайтылған 18. 9x азайтылған 18. Енді осыдан 9-ды жақшаны сыртына шығарсаң, ішінде x минус 2 болады. О қайда? Ол мұнда тұр ғой, x минус 2. 9 жақшаны ішінде x минус 2, ол с болады ғой. Ол сонда жауабы д және с болады екен. Иә, болды. Осымен талдауымыз аяқталды. Назарларың рахмет, балалар, сау болыңдар.